осындай күрделі жағдай кезінде ел арасында көптеген жалған әңгімелер тарауда теріс ақпарат таратып жүрген арам пиғылды адамдардың әрекеттері орын алды. өкінішке қарай кейбір азаматтар жалған ақпаратқа сенетін болды сонымен қатар тағы бір маңызды мәселе дәрігерлеріміз бұқаралық ақпарат құралдары арқылы азаматтарға нақты бірізді мәлімет беру керек дертті емдеудің неше түрлі жолдарын көрсетіп адамдардың денсаулығына қауіп төндіруге болмайды бұндай әрекеттерге тосқауыл қою керек қылмыстық кодекстің 174 жетпіс бабына сәйкес жалған ақпарат таратқан адам жауапқа тартылады құқық қорғау органдары ел ішіндегі осындай жөнсіздікке қатысты қатаң шаралар қолданатын болады сол сияқты дәрі дәрмектің -дәр бағасын бірнеше есе өсіріп қалыптасқан жағдайды өз мақсатына пайдаланғысы келген алып сатарларды да құқық қорғау органдары менің тапсырмама сәйкес жауапқа тарта бастады қазір мемлекеттік органдар елді мекендерді қажетті дәрі дәрмекпен толық қамтамасыз етуде